Мәнерлеп Сырғанаудан әлем чемпионатының күміш жүлдегері жерлесіміз Элизабет Тұрсынбаева спорттық мансабына нүкте қойды. Төрт айналымдық трюкті сәтті орындап, тарихта қалған спортшының бұл шешіміне жарақаты себеп болған. Элизабет барлық қазақстандықтарға жанкүйерлеріне, бапкерлеріне алғысын жеткізе отырып, енді кезекте шәкірт тәрбиелейтінін айтты. Сондай-ақ елдегі Мәнерлеп Сырғанау спортының дамуына үлесін қосып, өзін түрлі салада байқап көргісі келетінін мәлімдеді. Әрі қарай спорт жаңалықтарымен әріптесім Мақсат Кәрбай бөліседі. Мақсат, сөз кезегі өзіңде. Мемлекет және қоғам қайраткері Елеу Көшербаевты еске алуға арналған турнирдің сюжеті дайын ғой? Иә, әрине. Аха, осымен нешінші рет өткізіліп отыр? Байрақты бәсеке биылғы жылы 22-ші рет байрағын желбіретіп отыр. Жарысқа 2006-2007 жылы туылған жасөспірімдер қатысуда. Жасөспірімдер жарысында еліміздің 8 өңірінен келген 20 команда 250-ден астам спортшы сайысқа түсуде. Бұл енді бір ақ рет өткізетін турнир емес, 22-ші рет өткізіледі. Алмашып келсе, мына біз өткізіп жатырмыз. Қазір мен біздің де балдарымыз өсіп келе жатыр. Мына біз енді 4 ағайындымыз. Бәрімізде балдарымыз бар, немерелеріміз бар. Солар енді бізден кейін ары қарай жалғастырады деп ойлаймын. Жарыс жолындағы әрбір ойын 3 партиядан тұрады. Қарсылас командалар жеребе тарту арқылы анықталып, өзара мықтыны анықтауда. Бұл турнир негізі жасөспірімдерді тәрбиелеуде және ол республиканың құрама командасын дайындауда осы ең бірінші баспалдағы болып есептеледі. Осы турнирден Қазақстанның құрама командасының ойнап жүрген қазір ойыншылар бар. Болашақта осы турнирдің жалғасы болады деп сенеміз. Жоғары ұлттық дәрежедегі төрешілер, және ұлттық дәрежедегі төрешілер, және бірінші санаттағы төрешілер қызмет жасайды. Төрешілік жағынан бұл жерде ең таза және әділ төрешілік өтеді. Мен Алматы облысының ойыншысымын. Бұл Елеу Көшербаевтың турниріне биыл 2-ші жыл келіп жатқанымыз. Бұл турнирде көптеген командалар жетістікке жетіп жатыр. Осы жарыста көптеген командалар қуанышты достыққа ие болып жатыр. Сол барлық осы жарысқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Елеу Көшербаевты еске алуға арналған турнир жас спортшылар мен бапкерлердің асыға күтетін аламанына айналған. Талай таланттың танылуына жағдай жасап, бұқаралық спорттың дамуына өзіндік үлесін қосып отыр. Дода 23 қыркүйекке дейін жалғасады. Спорт жанкүйерлері үшін ақжол таяқ бар. Қырғызстанның Шолпан Ата қаласында өткен триатлон спринттен Азия чемпионатында қазақстандық Дарын Қонысбаев топ жарды. Елдер арасындағы бәсекеде қазақстандық спортшылар жүйелі өнер көрсетіп, бір алтын, бір қола медаль жеңіп алды. Ал әйелдер арасындағы сында қазақстандық Екатерина Шабалина күміс медаль жеңіп алды. Иорданияда өтіп жатқан гандболдан Азия чемпионатында ұлттық құрама кезекті жеңісін тойлады. Қазақстандықтар қосымша көрсеткіштер бойынша ғана Оңтүстік Кореядан артта келеді. Қос тараптың да еншісінде 6 ұпайдан бар. Келесі ойында топ көшбасшылары өзара кездесетін болады. Бүгінге осы, талант сөз кезегі өзінде. Рахмет, Мақсат. Дүйім жұртты дүр сілкіндіре жағымды жаңалықтарың көп болсын.